Макс, сәлем! Барып, медиа өнімдер алып келші. Макс, не болды? Қайсысын таңдасам болады? Бұл не өзі? Жақсы сұрақ, Макс. Бірден айтпағаным үшін кешірім сұрайым. Медиа өнім – нақты бір көңіл ашар, танымдық контент. Әрине, ақпараттық басылымды ғана тұтынуға болады, бірақ медиа өнім – әр түрлі медиа қоспалардан тұратын күрделі контент. Біз кішкене дыбыс, кішкене аудио, аз ғана видео анимация, сценарий мәтінін аламыз. Мәселен, сіз медиа сауаттылық бойынша видео курс көріп отырсыз. Егер біз тек мәтінді ғана алсақ, ол қысқа болсын, не long read болсын, онда біз жай ғана жазба, немесе журналист өнімін ғана аламыз. Бұл өнімдер де қарапайым азық-түлік өнімдері секілді, сапа жағынан әр түрлі. Қымбат азық-түлік алсаң, оның сапасының жақсырақ екеніне бірден көз жеткізу қиын. Медиада да дәл осылай. Мәселен, көңіл ашар медиа контент құрамына клиптер, сериалдар, фильмдер, күлкілі видеолар, мультфильмдер мен анимация кіреді. Аудио өнім құрамына радиоға арналған өнімдер жатады. Жарнама, радиодағы көңіл ашар бағдарламалар, хит-парадтар және музыка, журналистік өнім құрамына мақалалар, жазбалар, журналистік зерттеу жатады. Видео мен аудионың болуы міндетті емес, бірақ аудио, видео секілді басқа да мультимедиа өнімдері болуы мүмкін, бірақ журналистік өнімнің негізі жақсы сюжет. Өнім немесе қызмет түрін дамыту бойынша контент жарнаманың бір бөлігі. Көбіне қысқа видео түрінде беріледі. Кейде ұзақ фильмдер мен сериалдар арқылы жарнама жасалады. Бұлардың барлығын қалай жейміз? Достар, медиа өнімдерді қалай жеуге болады? Бір ғана медиа өнімді тұтына беруге болмайды. Әрдайым, әр түрлі медиа өнімнің дәмін татқан дұрыс. Егер адам тек ет жей беретін болса, ол тек ақуыздар мен темірді ғана алады. Адам ағзасы кальций, С витамин, қант және тағы да басқа ағзаға қажетті заттармен қамтамасыз етілмейді. Сол себепті адам сүт өнімдері, жемістер, өсімдіктер секілді әртүрлі азық-түлік өнімдерін пайдалануы керек. Дәл сол секілді адам әртүрлі медиа өнімдерді пайдалануы керек. Сонда ол соңғы жаңалықтардан хабардар болады, өмірін қызықтыра кетеді, соның арасынан білім және шабыт көзін табады. Бір ғана порталдың жаңалықтарын оқумен шектелуге болмайды. Немесе бір ғана телеарнаны көрудің, бір ғана радионы тыңдаудың қажеті жоқ. Немесе барлық ақпаратты бір тілде алуда дұрыс емес. Бұл адамның ойлауын шектейді. Жалпы алғанда, медиа өнімдерді дұрыс пайдалану мен сыни ойлау бір-бірімен тығыз байланысты.